Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Ерте бір заманда сол тұстағы ең бай билеуші өмір сүріпті. Ол жер бетіндегі Алла жаратқан қандай байлық бар, соның барлығына ие болған. Байлығының көптігі соншалықты, ол өзін еш нәрсеге мұқтаж емеспін деп есептеген. Өзіне арнап әлемдегі ең үлкен сарай салғызған. Сарайының қоршауының өзі жан шошырлықтай биік еді деп жазады тарихшылар. Сарайын күзететін әскерилерінің сауыттары алтыннан құйылған. Бай күнде ешкім жемеген тамақ жасатып жейді екен. Тамақтанып болған соң, өзінен қалған тамақты туыстарына таратып мақтанатын көрінеді. Өзінің байлығы мен мүмкіндіктеріне мастанған патша тағына отырып, «Ех, тәнім мен жаным, өмірдің рахатын сезініңдер, сендер еш нәрсеге мұқтаж емессіңдер, мен қалағанымды жасай аламын, ешкім кедергі жасай алмайды» деп сөзін аяқтағаны сол еді. Оның сарайының алдынан жұпыны киінген, түрі қайыршыға ұқсайтын бір міскін келіп есігін қағады. Міскіннің есікті қатты қаққаны соншалықты сарай қызметкерлері шошып кеткен. Қызметкерлер міскінге «Соншама неге қатты қағасың? Бұл не тәртіпсіздік? Сәл сабыр ет, өзіміз тамақтанып болған соң саған да береміз» дейді. Міскін «Маған тамақ емес, қожайындарың керек. Оған айтыңдар, төмен түссін. Менің оған айтар маңызды шаруам бар» дейді. Қызметшілер «Әй міскін, жайыңа кет, сен кімсің қожайынымызды соншалықты шақыратын» деп ұрсып тастайды. Міскін «Менің айтқанымды жеткізіңдер» деп тұрып алады. Қызметшілер патшаға келіп айтқанда, ол «Неге оны қуып жібермедіңдер? Неге сазайын беріп сабап тастамадыңдар?» деп түсуден бас тартады. Міскін патша түспегеннен кейін есікті қатты қаққаны соншалықты бүкіл сарай іші дірілдеп кеткен. Қызметшілер патшаның бұйрығымен қаруларын алып оны қуып жібермекке тұра ұмтылады. Сол кезде міскін қатты ащы дауыспен «Сол тұрған орындарында қалыңдар, мен ажал періштесімін» деп қанатын жайып жіберіп періште кейпіне енеді. Оны көрген бай патша «Әй Әзірейіл, менің орныма бір қызметшімді алсаң болмайды ма?» деп жалына бастайды. Періште «Мен Алланың бұйрығымен тек сенің жаныңды алуға келдім. Байлығыңды, атағыңды еш нәрсе маған кедергі болмайды» дейді өктем дауыспен. Сонда манаға тәкаппарланып жатқан бай патша зерленген күйі көз жасына ерік беріп, «Байлығыма мастанып, дүниеме мақтанып жүре беріппін ғой. Өмірімде тым құрығанда Аллаға бір рет болса да сәжде жасасам ғой» деп өкініш білдіріп, кейін сөзін жалғастырып, «Мен байлығыма сенген едім, бірақ бар байлығым ажалға қарсы тұра алмады. Енді мен сенген байлық маған қайғы қасірет болып оралды. Әлемнің бар байлығын жинасам да өзіммен бірге бір теңге де алып кетпейтін қандай өкінішті, бүйткен байлықты қарғыс атсын» дейді. Сол кезде Алланың құдіретімен оның байлығына тіл бітіп, «Әй қожайын, мені неге сонша қарғайсың? Аллах мені саған жақсылық жасасын, мешіт салып, міскіндерге, кедейлерге, қиыншылыққа тап болғандарға көмектессін деп берді. Ал сен болсаң, өзің ғана рахатқа батып жүре бердің. Байлығыңды жақсылыққа жұмсамаған өзіңді қарға. Егер мені жақсылыққа жұмсасаң, мен саған о дүниеде қайырлы болар едім, жәннаттан үй алып берер едім. Ал сен бар ақшаны тек өзіңнің рахатың үшін жұмсап, тозақтан орын дайындап алдың. Тіптен осынау берілген қыруар байлық үшін Аллаға бірде-бір рет шүкір айтпаған өзің кінәлісің, мен емес» дейді тіл біткен байлық. Осы тұста ажал періштесі тақта отырған бай патшаның жанын суырып алған еді. Әлемнің байлығына иемденген патша ажалға еш қарсы тұра алмай, амал жоқтан жан тапсырған. Құрметті көрермендер, ажал жетіп, Алла жанымызды алмай тұрып, садақа жасап үлгерейік. Қайырымдылық қоры есебінде көрсетілген Каспий карта нөміріне үйсіз жүрген отбасына үй алып беру мақсатында жәрдем етейік. Сіздің риясыз берген садақаңыз сізді ақыретте тозақ отынан сақтасын. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы сау, саламатта болыңыздар.